Бұл қызыл қоғамен Махамбет ауданда екі бірдей мешіт пайдалануға берілді. Одан бөлек Атырауда тағы екеуі бой көтермек. Бұл туралы Иманғали орталық мешінде өткен басқосуда мәлім болды. Сондай ақ отырыста бір жыл бойы облыста атқарылған шаруалардың басы қайырылды. Өңірдегі 33 мешіттің имамы уағыз, сауат ашу, қайырымдылық істері бойынша есеп берді. Атырау облысы өзге өңірлермен салыстырғанда діни ахуалы күрделі өңір. Өйткені жат ағымның жетегінде кеткендердің көрсеткіші көп. Өкініштісі сол, басым бөлігі жастар. Дегенмен нәтижеде жоқ емес. Жыл басынан бері түзу жолдан адасқан 31 адам райынан қайтқан. Мақат ауданында 30-ға тарта жеке кездесулер өтті. Соның ішінде Мақат ауданында нақты 4 адам толықтай райынан қайтты. Соның ішінде олардың көпшілігі негізгінде сурури бағытын ұстанатындар. Соның ішінде 4 адам қайтқан кезде оларға уағыз насихат арқылы және білім беру арқылы сосын олармен жақсы қарым-қатынаста болудың себебімен негізгі ханафи мазхабына 4 адам толықтай райынан қайтты. Биыл Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына 30 жыл. Мерейтой қарсаңында облыс бойынша бірнеше рухани шаралар ұйымдастырылған. Солардың бірі азан мен Құран оқу жарысы. Ұлы Абайдың 175 жылдығына арналған қара сөзді жатқа айту байқауы. Дін өкілдері карантин кезінде де қол қусырып отырмапты. Өмірге үміт сыйлағанда індетке байланысты қайырымдылық шараларымыз өтті. Нақты айтатын болсақ, ол жерде 10 ивейл аппараты әрқайсысы 10 миллионнан тұрады, 100 миллион теңгенікін осы емханаларға апарып табыстадық. Сонымен қатар 77 концентратор аппаратын ауруханаларымызға бердік, және дәрі-дәрмектейді халыққа жеткіздік. Жалпы азық түліктей 4000-нің үстінде адамдарды қамтып, облысымыз бойынша қайырымдылық көрсеттік. Алла үйінде жасалған тағы бір игі істің бірі өңір имамдары 18 адамның баспана алуына ықпал етті. Үй күлтінің басым бөлігі облыстағы әлеуметтік жағдайы төмен жалғыз басты аналарға табыс етілді. Жоба зекет қоғамдық қор аясында жүзеге асқан. Еске салайық, жалпы жыл басынан бері қайырымдылыққа облыс бойынша 282 миллион қаражат жұмсалған. Сағындықтың Нұргүлі Қуаныш Құдайберген жаңалық қызметі.